Армысыздар, Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар студияда Айым Сансызбаева, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Елордалық тұрғындар назарына 17-18 қыркүйек күндері Астана қаласында Алматы және Жетісу облыстарының ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Бүгін жалпы 50 түрден аса азық-түлік өнімдері тиелген 30-дан аса жүк көлігі Іле ауданынан жолға шықты. Бұл өнімдер нарықтан 15-20%-ға арзан бағамен қала тұрғындарына ұсынылады. Бас қалада өтетін күзгі жәрмеңкеге еңбекші қазақтың жел жемісі мен көкөнісі, элементалдардың бау-бақша және сүт өнімдері сондай ақ құс еті мен жұмыртқасы молынан тиелген. Ал Кеген мен Райымбектің еті мен картобы, шеңгелдінің бас пиязы мен көксудың ақ қанты да керуен қоржында аз емес. Жаркент өңірінің шаруалары да жүк көліктерін толтыра қамдапты. Әсіресе күздің күні аса сұранысқа ие табиғи көкөніс пен бау-бақша өнімдері жетерлік. Ен негізінен біз Памфил ауданы 20 түрлі товар апарып жатырмыз. Оның ішінде ең көбі помидор 8 тонна, картоп 5 тонна, бұрыш, балқарский дейді ғой. Содан 2 тонна, соның кейін жүзім 1,5 тонна, алма 4 тонна, соның кейін сүт өнімдері бар тағы да 1 тоннаға жуық. Ен негізінен осы Памфил ауданының товар өндірушілері өндірген заттарды алып жатырмыз ғой. Осы Нұр-Сұлтан қаласындағы өтетін қазіргі жәрмеңкеге Іле ауданы үлкен дайындығымызбен бара жатырмыз. Жалпы қазіргі апарып жатқанымыз 30 тоннаға жуық біз таза көкөніс өнімдерін апарып жатырмыз. Енді өздеріңізге белгілі, жалпы бұрынғыда Алматы облысының аумағында біздің Іле ауданында барлық үлкен-үлкен ірі құс фабрикалары бізде болатын. Сол құс фабрикаларынан біз қазір 10 тоннадан астам өнім апарып жатырмыз. Жалпы Астанаға бұл жолы Алматы облысындағы 9 аудан бір қаладан 230 тоннадан аса сапалы да балғын ауыл шаруашылығы өнімі жіберілді. Ал жөнелтілген азық-түліктің жалпы құны 400 миллион теңгеден асады. Айту керек, біздің бағалар жалпы нарықтың қарағанда 15-20%-ға бағалары төмен. Бұл өнімдердің арасында әрине біздің қазір әлеуметтік маңызы бар көкөністер, пияз, картоп, қырғабат, сол сияқты ет өнімдері, сүт өнімдері және 37-ден астам біздің мына қайта өңдеу өндірушілердің заттары. Сондықтан Алматы облысы дайындығымен Жетісу облысымен бірлесіп осы жұмыстарға шығып баратыр. Ал жер жәннаты Жетісу облысының да керуен қоржыны көз тойдырарлық. 8 аудан 2 қаладан 54 түрлі ауыл шаруашылық өнімі жинақталған. Жалпы құны 400 миллион теңгеге жуықтайды. Мұндағы 227 тоннадан аса балғын өнімнің сапасында айтар жоқ. Енді биылда біз өзіңіз көргеніңіздей 227 тонна жуық өнімді, азық-түлікті осы жүк көліктерге тиеп жол ашқан деп жатырмыз. Оның ішінде ет өнімдер, сүт өнімдер, картоп, көкөніс, жеміс-жидек. Сонымен қатар айта кету керек, биыл көксу қант зауыты өзінің тарапынан тағы бір жүк көлікті шығарады. Сол Астана тұрғындарына біз жеңілдетілген бағамен қант сататын боламыз. Бұл жолы еншісі бөлінгенмен іргесі бөлінбеген екі облыстың ауыл шаруашылық жәрмеңкесі 17-ші және 18-ші қыркүйек күндері Елордадағы Астана Арена стадионында қала тұрғындарына өз өнімдерін ұсынбақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Қағазбастылықты қысқарту. Елімізде 1-ші қыркүйектен бастап отбасылық цифрлық карта енгізіледі. Енді мемлекеттен жәрдем қалатын тұрғындардың мекемелерге барудың қажеті жоқ. Үкімет автоматты түрде барлық тиісті қаржылай көмек тағайындайды. Цифрландыру жүйесіне көшу заман талабы. Енді елімізде мемлекеттен қолдау алатын жандар үйден шықпай-ақ тиісті жәрдемақыны ала алады. Бұл жүйе әсіресе көп балалылар үшін тиімді. Олар әр бүлдіршін үшін анықтама жинап, статусын өзгерту үшін жеке өтініш жазбайды. Отбасылық цифрлық картада тұрғын жайында барлық деректер тұрады. Сөйтіп тиісті мемлекеттен алатын жәрдемақы автоматты түрде тағайындалады. Көп азаматтарымыз заңның бәрін біле бермейміз ғой, мысалы қандай бізге жәрдемақылар тиесілі. Сол себепті үкімет өзі белгілеп өзі әр адамның жаңын қамтып отырады осы жәрдемақыларын. Пилоттық жоба 1-ші қыркүйектен бастап іске аса бастады. Қазіргі таңда осы әлеуметтік саладағы 9
жәрдемақы бойынша жүріп жатыр. Бұл енді кезең-кезеңмен жүреді. 24-ші жылы білім саласы мен медицина саласы толықтай енгізілетін болды. 25-ші жылы барлық осы кепілдемелер толықтай жүргізілетін болады. Президент жолдауында халықтың әлеуетін жақсартуға басымдылық берілген. Мәселен, енді жас аналар үшін бала күтімі кезеңі 1 жылдан 1,5 жылға дейін созылды. Сондай-ақ 2023 жылдан бастап 2028-ге дейін әйелдердің зейнетақы жасы 61-ге бекітілді. Ең қуаныштысы, зейнетақы мөлшері жыл сайын 13% артпақ. Бұл елдегі барлық 2 миллион зейнеткерді қамтитын болады. Алматы облысының брифингке келген мамандары журналистерге болашақта бұл жүйеге енгізілетін өзгерістерді кеңінен түсіндіріп берді. 2038 жылдан кейін шығатын азаматтарда ынтымақты зейнетақы болмайды. Енді бұл кісілердің зейнетақысы неден тұрады? Өздерінің жаңағы ай сайынғы өздерінің айлығынан аударылатын 10% мөлшерден зейнетақы қорына, екінші базалық зейнетақыдан, үшінші жұмыс берушінің 5% өзінің айлығынан жұмыс беруші өз есебінен төлейді. Бұл жаңағы жұмыс істейтін адамның жұмыс қызметкерінің айлығынан ұсталмайды. Ол жаңағы жинала береді, жинала береді. Бұл ақша 2038 жылдан бастап төлене бастайды. Одан кейін бұл мынау қазіргі зейнетақы қорының тағыдай мысалы жиналды, ол ақша бітіп қалса тоқтап қалады, төленбейді ғой. Бұл өмір бақи төленеді. Жұмыссыздар да үкімет назарынан тыс қалмады. Оларға да берілетін төлем бұрыннан бар, бірақ оны бірі білсе, бірі білмейді дейді мамандар. Сондықтан қызметкерлер тұрғындарды кез келген жалдамалы жұмыс істесе де, оны заңдастыру қажеттігін айтады. Жұмыс жүрген азамат белгісіз бір жағдайлармен жұмыстан босатылып қалса, яғни жұмыстан босатылғаннан кейін міндетті түрде барып жұмыспен қамту орталықтарына барып жұмыссыз ретінде тіркелу керек болады. Жұмыссыз ретінде тіркелген күннен бастап міндетті әлеуметтік сақтандыру қорынан ол кісіге жұмыстан айырылуына байланысты әлеуметтік төлем төленеді. Әлеуметтік төлем міндетті әлеуметтік сақтандыру қорына қатысу еңбек өтіліне байланысты 1 айдан 6 айға дейін төленеді. Жаңа Қазақстан құрудағы басты мақсат халықтың әл-ауқатын жақсарту. Бұл ретте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев халқына жолдауында ең төменгі жалақы 70 мың теңгеге дейін ұлғайтылатынын атап өтті. Бұл 1,8 миллион адамды тікелей қамтуға мүмкіндік бермек. Мадина Берікқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Бартоғай мен Үлкен Алматы каналы күрделі жөндеуді талап етеді. Бұл Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорны ұйымдастырған пресс-тур барысында белгілі болды. Еңбекші Қазақ пен Талғар аудандарында шаруаларды тіршілік нәрімен қамтамасыз етіп отырған канал мен қойма жайында әріптесім Алмат Хамит жалғастырсын. Бартоғай су қоймасы 1982 жылы пайдалануға берілген. 320 миллион текше метр су жинауға қауқарлы. Оның 250 миллионы маусым кезінде шаруаларға жіберіледі. Сұранысқа қарай секундына 150 текше метрге дейін су жіберу мүмкіндігі бар. Саладағылар мәліметінше мұндай қойма тіпті Орталық Азияда санаулығаны. Сондықтан да біздегісі стратегиялық маңызды нысан болып саналады. 40 жылдық тарихы бар су қоймасына әлі күнге дейін күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмепті. 1982 жылдан бастап жаңа күрделі жұмыстар жасалынбады, бірақ қазіргі уақытта жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Енді орташа жаңа есеппен 1-2 миллиардтай ақша қаражат талап етеді. Осы жұмысты біз осы 1-2 жылда жасаймыз. Біз мысалы мынау күзден бастап қазір вегетациялық кезеңі бітеді, толығымен су қойманы жабамыз. Күзде қыста келетін суымыз бар, көктемде келетін суымыз бар, толығымен жинап егіншілікке жаңағы суды береміз. Осы жұмыс режимі осындай. Қазіргі су көлемінің деңгейі 80 миллион. Яғни сол су қойманың ережелеріне сай жұмыс жасалуда. Бартоғайдан келген суды одан әрі екіге бөліп реттейтін Дінмұхамед Қонаев атындағы Үлкен Алматы каналының бас су алу торабы 1985 жылы қолданысқа берілген. Секундына 80 текше метрге дейін су өткізе алатын нысанда 18 адам жұмыс істейді. Жалпы магистраль ұзындығы 168 шақырымға созылған, Шамалған өзеніне дейін барып құяды. Осы аралықтағы шаруаларды сумен толық қамтамасыз етіп отыр. Филиал басшысының айтуынша, биыл су қоры қажетті мөлшерге жеткендіктен суару маусымы өткен жылдармен салыстырғанда сәтті өткен. Қазсушар кәсіпорны облыстық маңызы бар каналды реконструкция
реконструкциядан өткізуді жоспарлап қойыпты. Өйткені бас торап пен бетон канал қолданысқа берілгелі күрделі жөндеу көрмеген. Мынау каналды қазіргі заманауи автоматизациялау, одан кейін цифрландыру жаңағы құралдарын енгізу. Ол да ол мәселе мынау РМКК Сушармен бірлесіп мынау үкіметте қарастырылуда. Алдын ала бір есепті жасап едік, соны 36 миллиард теңге қаражат кетеді. Толығымен мына жұмысты реконструкциялау, одан кейін жаңағы заманауи автоматизация жүйесін енгізу. Жоқ, әлі жасалмады, сол қазір сол пысықталуда. Үлкен Алматы каналынан үлкен көлемде су алып отырғанның бірі Еңбекші Қазақ ауданындағы Амал био жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 150 гектар жерде Италия мен Германиялық алма сортын өсіреді. Алып баққа бір маусымда 1 миллион текше метр су кетеді. Тамшылатып суару әдісін қолданып отырған серіктестік әртіп ағашқа ауа райына байланысты күнделікті 1-2 литрден су беріп отырады. Сол арқылы үлкен шығын әрі сырап жоқ дейді бақтың инженері. Бізді енді Қонаев атамызға рахмет айту керек. Мына бақта кеп берді, бізде біздің осы че мына Еңбекші Қазақ районында бізде судан тапшылық жоқ. Бақ бар қасымызда, бақтың астынан бізге керекті суымызды уақытында беріп отырады. Судан тапшылық көріп отқан жоқ. Ал енді берген суды біздер оны экономмен жұмсауымыз керек қой көбінеке. Тамшылат суғару өте тиімді екен. Соны мен жақсы түсіндім. Саймасай ауылдық округіндегі Хайдаров шаруа қожалығы мал азығын дайындаумен айналысады. Биыл жемшөптің барлық түрін егіпті. Судан тапшылық көрмеген шаруада астық молынан шыққан. 10-15 күнде жинауға кірісеміз деп отыр. Ал округ бойынша қожалықтарды тіршілік нәрімен қамтамасыз ететін Ақсу 2004 кооперативі. Наш кооператив был создан в 2005 году. Біздің кооператив 2005 жылы Саймасай ауылдық округі шаруаларының шешімімен құрылған. Бүгінгі таңда біз үлкен Алматы каналынан су алып, оны шаруаларға бөліп жіберіп отырмыз. Бірер жыл бұрын сумен қиналған едік. Биыл су жақсы келді. Округ бойынша 70-тен аса шаруа, 2000 гектар суармалы жер бар. Әрине, бізде де проблемалар бар. Ол су келетін арық, латоктардың жағдайы. Осыны ретке келтіруге көмек болса дейміз. Тасушар қызметкерлерінің мәліметінше беріліп жатқан су көлемінің 50% рәсуә болады. Оның себебі науалар мен арық жүйелерінің талапқа сай келмеуі. Үлкен Алматы каналынан су алатын ауданішілік жүйелер жергілікті атқарушы органдарға тиесілі. Сондықтан да бұл проблемалар назарға алынса дейді. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Бір жазда 30 сиыр өліп отыр. Қонаев қаласы маңындағы Арна ауылында Зеңгі баба төліне індет жұқты. Азынаулақ малымен жан сақтаған тұрғындар аң-таң. Ауру қайдан келді, қашан тоқтайды, мал дәрігерлері қайда қарап отыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Арна Қонаев қаласының іргесіндегі ауыл. Шағын десе де өзіндік шаруашылығы бар. Халқы жыл санап көбейіп келеді. Тұрғындардың басым бөлігі облыс орталығына қатынап жұмыс істейді. Әйтсе де негізгі күнкөріс көзі мал. Төрт түлігі бардың тұрмысы тәуір болатын. Бірақ биыл ірі қараға нәубет келді. Жаппай белгісіз ауру тарап жартысы қырыла жаздады. Қорадан сау шыққан сиыры санаулы күнде сілейіп қалады. Күндері малға қараған жұрт үшін бұл жұт болды. Бұрындары өріске 80 бас мал айдап қосса, қазір оның жартысынан көбі жоқ деп зар қақсайды. Мен малды бақылы бір ай болды, он шақты сиыр өлді. Емдеп жатыр дейді, білмеймін, емдегенін білмейді екен. Қандай ем салып жатқанда онда түсінбеймін. 80-де сиыр болған, мен өлгі бақылы мен он сиыр өлді. Оның алдында да қанша өлген оны мен тура айтамаймын. Кеше енесін еміп тұрған бұзау бүгін өліп қалады дейді тұрғындар. Ауру жұқтырған мал көп болса 2-3 күн шыдайды. Бастапқы уақытта ештеңе түсінбей аң-таң болған жұрт мал дәрігерінің көмегіне жүгінген. Бірақ мамандар пайдасы жоқ дәрі-дәрмек жазып беруден басқа шара қолданбаған. Состада пришла корова домой, у нее температура, вымя горячая. Сиырым өрістен келгенде ауырып тұрды. Сол күні сүт те бермеді. Ертеңінде жем шөбін бердік, бірақ қатты қиналып тұрғанын байқадық. Не істерімізді білмей екпе егіп көрдік. Ол да көмектеспеді. Керісінше жағдайы нашарлай түсті. Ақыры өлді. Мал дәрігерлерін қанша шақырсақ та келмейді. Жаңағы уколын алып келді. Уколын алып келген салды, іштеңге болмады. Система қойды, система қойдық. Пенициллин салды, пенициллин салдық. Ешқандай толқы жоқ, бар бір болмады. Ауырды болды. Бірақ үстінде бір-екі жерде кене болды.
кенеден өліп жатыр деп сүйдеді. Бірақ мен сиырым ұшқандай не жоқ, бір екі жерден кен алдым, болды басқа. Індет қайдан қалай пайда болды деген сұраққа әркімнің өз болжамы бар. Кейбірі жақын маңдағы шаруашылыққа жаңадан әкелінген ірі қарадан жұқты десе, енді бірі мал кенесі сорымызға айналды дейді. Ал мал дәрігерлерінің айтуынша ауру судан жұғады. Негізі былай айтсақ, біз өзіміз қазір болжау ғой, ветрастарында біздің мал дәрігерлерінің мамандарында болжау ғой, лептиспироз ауруына деп қойылып жатыр, өйткені соған ұқсас деп. Ол аурудан болу да мүмкін емес шығар. Может, біз өйткені жаңағындай лабораториядағы берілген нақты дәлел болмағаннан біз оны айта алмаймыз. Үш айдан бері опық жеп жүрген тұрғындарға жаны ашып жатқан ешкім жоқ. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасындағылар бұл мәселеден бейхабар. Бақ өкілдері дабыл қаққаннан кейін ғана ауылға арнайы мамандар тобы жіберілді. Қазіргі күні ауырған малдан патологиялық сынама алынып, Алматы қаласына лабораторияға жіберілді. Соның нәтижесіне байланысты әрі қарай шара қолданылады. Егер де осы біздің аумақта осы ауруға лабораториялық сынақ анықтама қорытынды берсе, біз оны келесі жылы жоспарлы егу шараларына кіргіземіз. Негізінен халыққа үгіт-насихат жұмысы жүргізілуде. Тұрғындардың айтуынша белгісіз ауру көршілес ауылдарды да жайпаған. Мал шаруашылығын негізгі табыс көзіне айналдырған халықтың ендігі үміті мал дәрігерлері. Білікті мамандар барда сиырдың қырылуына себеп болған індет анықталады. Демек аз уақытта ауру саптайлады деп сенеді. Ақбота Оралқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан. Украина президенті Владимир Зеленскийдің кортежі Киевте жол апатына түсті. Ал Ресей мен Түркия басшылары Самарқандта өткен кездесуде ресейлік газды жеткізу мәселесін талқылады. Кезек Жахан жаңалықтарында. Киевте жеңіл көлік Украина президентінің көлігімен және оның қасындағы көліктермен соқтығысты. Оқиға бүгін түнде орын алды. Мемлекет басшысының қасында жүрген медицина қызметкерлері жеңіл көлік жүргізушісіне шұғыл көмек көрсетті. Оны жедел жәрдем қызметіне тапсырды. Ал Владимир Зеленскийді дәрігерлер тексеріп денсаулығына айтарлықтай зақым келмегенін мәлімдеді. Оқиғаның мән-жайын құқық қорғаушылар анықтап жатыр. Ресей мен Түркия көшбасшылары Түркияға ресейлік газ жеткізген үшін ішінара төлемді рубльмен төлем жасауға келісті. Бұл туралы Ресей Федерациясының премьер-министрінің орынбасары Александр Новак хабарлады. Түркияның энергетика және табиғи ресурстар министрі Фатих Дөңмез Түркияның ресей газын рубльмен сатып алу туралы принципті келісімге қол жеткізілгенін, Анкара Мәскеумен транзиттің бір бөлігін түрік лирасымен төлеу мүмкіндігін талқылап жатқанын айтты. Франция президенті Эммануэль Макрон азаматтарды эвтаназияны заңдастыру бойынша талқылауға шақырды. Яғни адам өмірінің қалай аяқталатынын өзі таңдауға құқылы. Айықпас дертке шалдыққан жағдайда қиналып ауыратын болса, өзіне ыңғайлы өлім түрін таңдап, өзін өлтіруге болады. Мемлекет басшысының ұсынысы бойынша кәсіподақтар мен қоғам белсенділерінің арасында өтетін бұл пікірталас алдағы жарты жылда да жалғасады. Француз көшбасшысының өзі де субъективті пікірін жасырмайтынын жеткізді. Оның пікірінше адам өз еркімен өлуге құқылы болу керек. Отандастары да осы көзқарасты қолдайтын сияқты. Егер республика мұндай қадамды қолдайтын болса, онда 2023 жылы Франция дәрігерлердің қолдауымен саналы суицид заңдастырылатын 6-шы еуропалық ел болады. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Ернұр Мадет, Серік Базылхан, Жетісу телеарнасы. Бізге келіп түскен ақпараттар легосы жағымды жаңалықтармен жүздескенше.